Гүлшат ханым, сіз қанша жасыңызда тұрмысқа шықтыңыз? 20 жасында тұрмысқа шықтым. 20 жаста. Тым ерте емес пе? Ерте шыққаныма қуанам. Қазір қызым өзім подружкам дейін. Ертерек шықсаң, ертерек немерелі боласың дегенде, ерте молодая бабушка боласың. Сол отбасылық әңгімеден бастайық қойыңыз. Отбасылық әңгімені бізге айтып берші. Үйленгеннен кейін, тұрмысқа шыққаннан кейін не болды, қайда тұрдыңдар, не істедіңдер, не жұмыс істедің? Тұрмысқа шыққаннан кейін, өзі біз үшінші курста оқып жүрдік, мына Бақыт екеуміз бізде бір курста оқыдық. Нұржан ішеміз бір курста. Нұржан, Бақыт қыз жолдас болды, қыз жолдас болды тойымызда. Куәгерім бүкіл өмірдің. Куәгермін, куәдірмін, куәдірмін деп. Білімше, сен тұрмысқа шыққаннан кейін, Гүлшат, Нұржан қалаға жұмыс істеуге кетті де, сен ауылда еніңмен қалып қойдың. Иә, енді мен 4-ші курс бітіргеннен кейін. Сол кезең қалай өтті? 4-ші курс бітіргеннен кейін енді аяғым ауырлап, босанып, осы Алматыда босандық, бірақ оқу бітіргеннен кейін Нұржан режиссерский оқып қалып қалды тағы да. 4 жыл оқу керек болды да. А мен болсам енді балалы болғаннан кейін енем алды да, ауылға алып кеттім мені ше. А Нұржан енді оқуын аяқтасын, сен ауылға барып. Мен декретке шықтым. 3 жыл ол кезде, 3 жыл, әзірде де 3 жыл ғой, 3 жыл декретке шығып. 3 жыл бойы отырдым ба? 3 жыл бойы, жоқ, 3 жыл бойы. 3 жыл бойы декретте отырдым, 3 жыл бойы. Бірақ 1 жыл бойы Нұржан оқуын оқыды да, сөйтіп неге? Таразға, біз Таразға бір бөлмелі пәтер бізге алып берді, сол жерде тұрыңдар деп, және Нұржан сол жерде жұмыс істеді, ал мен декретте сол Таразда болдық. Енді ол нағыз 90-шы жылдары қиынның кезі ғой, қиынның кезі. Мен декретте болсам да білмеймін өзі, етімнің тірілігі ма, әлде балашағаның қамы ма, Нұржандарға айлық бермейді, іштеңе бермейді. Мен қазір күн есіме алсам, білмеймін қазір қолымнан келе ма, кемей ма деп ойлаймын да. Сол кезде бутылка теріп кеттік қой. Не керек, бутылка тердік. Сол бутылканы өткіздік. Соны өткізген ақшаға 1 литр сүт алу үшін мен 1 килограмм семчика алып, сатып, соны түнде базарға шығып, түнгі базар болатын өзі. Соған сатып, сосын кейін күнделікті барып кешкісін 2 сағат тұрып семчика сатам. Содан кейін келемді, содан сүт аламын, нан аламын. Бұл басқаға жетпейді. Нұржан қарайды 2 сағат. Күлмаш ханым, осы кезде сізге сұрақ қояйыншы, орайы келіп тұр. Енді ғана тұрмысқа шығып, отбасын құрып жатқан жастарды дұрыс па осылай екі жаққа алып кету, мысалы аралары суып кетпей ма, мысалы жаңа ғана да тұрмыс құрып, әлі балалыда болған жоқ, бір-бірінің ыстық суы басылған жоқ, Гүлшат мысалы енесімен қалып қойды, ауылға кетесің деп алып кетті, жастардың осылай арасын ажырату қауіпті емес па негізі? Әрине, дұрыс емес. Қауіпті, бірақ та енді ол әр отбасының өзінің бір мәдениеті болады, өзінің бір ережесі болады. Сол ереже бұл кісілер бағынған деп ойлаймын. А жалпы былай алып қарасаңыз, психологиялық жағынан кері әсері тиіп жатады. Вот ажырасу міне содан да басталуы мүмкін. Как обычный өмір сияқты болып көрінді де, жарайды, Нұржанның өзінің жұмысы бар. 1 жыл бойы біз екеуміз бір-бірімізді көрген жоқпыз. 1 жыл бойы мен өз баламды өзім емізіп, өзім тұрып, сен түсіндің ғой. Сенің түсінігің бар, сенің тәрбиең бар. А егер соған кері көзқараста, мысалы, ондай түсінігі жоқ, ондай түсінбейтін адам болса, оны ажырасуға барып тіреледі ғой. А мен так и должно деп есептедім да, болу керек солай деп. Гүлшат ханымның, яғни отбасындағы өзінің ата-анасынан алған тәрбиесі. Көрдіңіз ғой да, бұл жерде бұл жаңағыдай сізге жақсы әсерін беріп отыр. Түсіністікпен қарауға деген сияқты.